қазақстан дүниежүзілік сауда ұйымымен ынтымақты кеңейтуге айрықша мән береді мемлекет басшысы аталған ұйымның бас директоры нгозе конже кезде кездесуде осылай деді жаһандық протекционизм мен сауда шектеулеріне қарамастан қазақстан экономикасы ашық ел ретінде өз бағытын нығайта түсті қазір біз әлемнің 180 елімен сауда саттық жасаймыз соңғы үш жылда сыртқы сауда көлемі 53% артып 160 миллиард долларға жетті сіздің басшылығыңызбен көпжақты халықаралық сауда жүйесі қазіргі кедергілерді жоюға және тең жағдай жасауға бағытталған үлкен трансформациядан өтетініне сенімдіміз сіздің алматыға сапарыңыздың маңызы зор осы мүмкіндікті пайдалана отырып тығыз ынтымақтастығымыз үшін өзіңізге ризашылығымды білдіргім келеді ұйымға мүше елдер министрлерінің он екінші конференциясына төрағалық ету қазақстан үшін үлкен жауапкершілік әрі мәртебе аталған жиын барысында дүниежүзілік сауда ұйымы мүшелері ұйымды реформалау туралы маңызды шешімдер қабылдай алды гозя конжевиала халықаралық сауда саласында қазақстанның маңызды шешімдер қабылдауға қосқан үлесін жоғары бағалады мемлекет басшысы да дүниежүзілік сауда ұйымы бас директорының еңбегін ескеріп екінші дәрежелі достық орденімен марапаттады